Ал бүгін Ливия астанасында қарулы топ орталық банкті қоршауға алып, премьер-министр Әли Зейданның отставкаға кетуін талап етіп жатыр. Ал Мысыр үкіметі әйгілі мұсылман бауырлар ұйымын террористер қатарына қосты. Сирия армиясы болса, екі ірі қаланы қайтаруға күш салып жүр. 2011 жылы Муаммар Каддафи үкіметі құлағалы Ливияда демократия түгіл тұрақтылық та орнаған жоқ. Соңғы бірнеше айда мемлекет астанасы Триполиде қанды қақтығыстар болып, талай адам мерт болды. Саяси құқықтарын кеңейту талап еткен заңсыз топтар революциядан кейін қаруын әлі тастаған жоқ. Ал араб көктемі кезінде оппозицияның астанасы болған Бенгазиде армия мен полиция офицерлерін өлтіру үйреншікті жағдай. Бірер күн бұрын мұндағы бекеттердің біріне шабуыл жасалып, 7 жауынгер мерт болды. Олар түнгі 12-лер шамасында келіп, машинаға тиелген бомбаны іске қосты. Арамызда 7 адам қаза тауып, 15-і жараланды. Шығыстағы Бенгазиде Ансар аш-Шария тобы Триполидегі орталық үкіметті мүлде мойындамайды. Сарбаздарды тәртіп сақшыларын жиі шабуылдайды. Ал үкіметтің радикалдарды қаруын тастатып, қоғамға қосамын деген әрекетінен әзірге нәтиже жоқ. Исламшылдардың көздегені Ливияны діни мемлекетке айналдыру. Сонымен қатар мұнайға бай шығыста автономиялық құқықты кеңейтуді талап етіп отырған күштер бар. Олар негізгі порттарды басып алып, мұнай экспортын бөгеп отыр. Сондықтан елдің батысындағы жанармай тапшылығын жою үшін Ливия бензинді сырттан импорттауға мәжбүр. Бірнеше күн болды кезекте тұрғаныма. Бұл елде әрі қарай өмір сүре алмайтын шығармын. Жағдайымыз күн сайын қиындап барады. 2011 жылы Ливия революциясына түрткі болған Мысырда мұсылман бауырлар қозғалысы террористік ұйым деп танылды. 25 қаңтар төңкерісінде Хосни Мүбәрак режимін құлатуға қомақты үлес қосқан бұл қауымдастық лидерлері әділ сайлаумен билікке келсе де халық үмітін ақтай алмады. Сондықтан биыл жазда олар Мүбәрак тәрізді басшылықтан аластатылып түрмеге түсті. Араб көктемінің лебі жеткенде береке бірлігінен айырылған тағы бір ел Сирия. Мұнда үкімет армиясы қазір Алеппо мен Дера қалаларын әскери авиацияның күшімен қайтаруға әрекет жасап жатыр. Соғыс басталғалы республикада 100 мыңнан астам адам қаза тапты. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.